Келесі 1276 есебіміз. Екі қала арасындағы қашықтық 420 км. Екі қала арасындағы қашықтықтың бірінші жартысын автобус 70 км/сағат жылдамдықпен жүрсе, екінші жартысын 52,5 км/сағат жылдамдықпен жүрді. Бірінші жартысы деп тұрған, яғни 420-ны екі бөлікке бөліп жүрген ғой. Екі бөлікке бөліп алайық. Сонда 210, яғни бірінші жартысы 210 километр. Оның қанша уақытта жүрген білу үшін Т1 деп атайық. 210-ды бөлеміз 70 км/сағатқа. Оның нәтижесі тең болады бізде 3-ке. Яғни бірінші жартысын ол 3 сағатта жүрген. Ал екінші жартысы да ол 210 ғой. Оны бөлейік 52,5-ке. Ол жүрді 4 сағат. Яғни бірінші жартысын 3 сағат жүрді, екінші жартысын 4 сағат жүрді. Енді оның орташа жылдамдығын табу үшін бастапқы барлық жолымыз ол 420 болады. Оны бөлеміз 3 пен 4-тің қосындысына, яғни уақыттың қосындысына. Сонда 420-ны бөлеміз 7-ге, ол тең болады 60 км/сағат. Яғни орташа жылдамдығы 60 км/сағатқа тең екен. Келесі 1277 есебіміз. 3 санның арифметикалық ортасы 3,2-ге тең. Яғни 1 қосылған 2 қосылған 3 бөлінген 3 ол тең 3,2-ге. Осы сандардың алғашқы екеуінің арифметикалық ортасы дейді, яғни бірінші және екінші санның арифметикалық ортасы 2,185-ге тең. Үшінші санды табыңыздар дейді. 1 мен 2-ның қосындысы ол бізде 5,7-ге тең, 5,7-ге тең болады. Ал осы жерде 1 қосылған 2 қосылған 3-тің қосындысы көбейтіп жіберетін болсақ 9,6-ға тең болады. Енді осы теңдеудегі 2 мен 1-дің орнына 5,7-ні жазайық. Қосылған 3 дейміз, тең 9,6-ға тең. Яғни 3-тің нәтижесі 9,6-дан азайтамыз 5,7-ні. Үшінші санның нәтижесі тең болады 3,9-ға. Үшінші санымыз 3,9-ға тең екен.